Қайырлы таң, таңғы хабарда жұлдызды жаңалықтар. Мұхтар Әуезовтің Қобыланды дастан драмасы Әкем театрында 3-ші мәрте көрермен назарына ұсынылғалы отыр. Бояуы сіңіп үлгермеген премьера өткен ғасырлардан басталатын рухани өрісіміздің көрсеткіші болып табылады. Жастар ұлтжанды намысшыл болуға тырысып бақсын деген ниетте. Қойылымда әрине батырларымыздан бастап қарапайым кейіпкерлеріміздің ізгілікке жету жолындағы зұлымдық пен күресі көрсетіледі. Тағдыр ма, әлде таңдау ма, мүмкін жазмыш па? Осы сұрақтар төңірегінде көрермен көкейдегі сұрақтарына жауап іздейді. Ал ертеңімен ұрпақтың еңсесі үшін бабаларымыз қалай күресті? Міне осы жайында премьера 13-ші, 14-ші сәуір күндері Әуезов театрында сахналанбақ. Айтпақшы, айта кетейік, Нұрмұхан Жантөрин атындағы Маңғыстау облыстық драма театры Әуезов театрына гастрольдік сапармен барады. 27-ші сәуір мен 1-ші мамыр аралығында Жантөрин театрының қоржынындағы қазыналы қойылымдар Алматы қаласының көрермендерінің назарына ұсынылады. Сапар мақсаты рухани жаңғыру мен ұлы даланың жеті қыры мақаласы аясындағы міндеттерді орындау болып табылады. Атың өшсін және Әлиханның аманаты шыңырау сынды спектакльдер сахналанбақ. Жан сарайыңызды көркем ойлармен кестелеңіз келсе, театрға барыңыздар. Жалғастырайық. Ертең қылықты қыздарыңыз, күллі қазақтың көркем келіні, көп балалы ана, танымал әнші Қарақат Әбілдина туған күнін концертке келген көрермендермен бірге атап өтпек. Былтыр думанды кеш Астанада өткен еді, биыл өзінің қиялын қанаттандырған шабытын еселеген Алматысында. Бұл концерт өз айтпақшы сауапты әрі жауапты концерт болғалы тұр. Өйткені өзінен бұрын өзге өңірлерде өзі жетекшілік ететін мектеп студиясының шәкірттері өнердегі үзеңгілестермен бірге ән шырқайды. Концерттен түскен қаржы қайырымдылыққа жұмсалады деп күтілуде. Ал көп жылдар бойы қолынан үкілі домбырасы, басынан құндыз бөрігі түспеген Жанар Айжанова желідегі заманауи эстафеталардың барлығын біріктіріп жұртты таң қалдырды. Қаралым саны күн сайын емес, тіпті сәт сайын өсіп жатырғаны белгілі. Көңілімізді көтеріп алайық, экранға назар салыңыздар. Айта кетейік, бұрындай осындай әрекеттерімен қызы Айжұлдыз замандастарын зеріктірмеуге тырысатын. Ал осы жолы қызы анасынан емес, анасы қызынан үлгі алған сияқты. Расында да жазбаларын бір қалыпты жүргізетін жұлдыздардан Жанар апайымыз осылайша ерекшеленді емес пе? Жалғастырайық, сөз соңында жаңа қызметке тағайындалған балуанымыз туралы айта кетейік. Қазақ күресінен әлем және Азия чемпионы, үш дүркін Қазақстан барысы атанған Бейбіт Ыстыбаев жекпе-жек кәсіпқой спорт клубының директоры қызметіне тағайындалды. Жаңа қызметімен құттықтаймыз. Жанкүйерлері құттықтап жатса, кейбірі спортшының жаңа қызметке тағайындалғанына алаңдаушылық білдіруде. Себебін Бейбіттің спорт мансабының кеңседегі қызметіне шектеліп қалар мекен, үлкен спорттан кейінгі орынға жылжып қалар мекен деген алаңдаушылықтармен түсіндіруде. Намысқа тырысып байрағымызды биіктетіп жүрген азаматтың жаңа қызметте де асыға алшысынан түсін деп тілейміз.